1993 жылы банкнот фабрикасының құрылысы басталған ет, 1995 жылы аяқталды. Ресми 19 мамырда ашылды. Стратегиялық нысанға журналистер де кірді. Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстанға басылып шыққан алғашқы миллион теңгені көрсетті. 1995 жылы күзде жаңа салық түрі акциз енгізілді. Акциз енгізілген тауар түрі көп, дегенмен қарапайым адамдар үшін ол арақ құйылған бөтелкеге жапсырылған қағаз тілім. Ішімдік нарығын реттеу үшін салынған акциз белгісін лицензиясы бар зауыттар ғана пайдалану керек еді. Бұған суға спирт қосып сататындар мұртынан күлді. Қытайдан қолдан арақ құюға қажет құралдар ғана емес, акциздік маркалар да келе бастады. Сөйтіп бірінші контрафакт акциздер пайда болды. 1995 жылдың ең үлкен оқиғасы Конституциялық соттың наурыздың 6-сында 13-ші шақырылған жоғарғы кеңесті таратуы еді. Татьяна Квитковскаяның шағымы бойынша сайлауға түсіп, одан өтпеген журналист сотқа шағымданып, дауыс дұрыс саналмады деген дәлел табадымыз. Аштық жариялаған депутаттар да болды, бірақ бұдан түк шықпайды. Татьяна Квитковскаяның өзі мемлекеттік қызметтерде қалады. Жыл соңына дейін елімізде парламент болмайды. Осы кезде Халық Ассамблеясы құрылды. Кеңес органы заң шығару функцияларын орындап, екі референдумға ұсыныс жасайды. 1995 жылы сәуірдің 29-ында қазақстандықтар Назарбаевтың өкілеттігін 2000 жылға дейін ұзартты. Ал тамыздың 30-ында жаңа конституция қабылданды. Ол бойынша республика президенттік басқару жүйесіне көшті. 1995 жыл бойынша тоқталатын тағы бір штрих, 42-те республикамыздағы жалғыз алюминий зауыты Өзбекстан және Қырғызстан азаматтары Паток Шодиев, Алиджан Ибрагимов және Александр Машкевичке сатылды. Ал Қарағанды металлургия комбината бір жыл ішінде үш қожайын ауыстырып, ақыры жыл соңында үндістан бизнесмені Лакшми Миттал алды. Тәуелсіздікке 30 жыл айдары, 1995 жыл Нұрлан Асқардың кезекті материалы. Не бір эмоциялар болды ғой енді. Менен шетелдің 300-ге жуық журналисті сұхбат алып, мені әлемдік айтулы оқиға себепкері деп жаңалық таратып жатты. Ресейдің Думасын таратуға танк керек болса, бізге танка жеткілікті болды. Олжас Сүлейменов. Сол кездегі депутат Олжас Сүлейменовтің сөзі. Рас, Татьянаның арызы әділ, ендеше тарайық деп ешкім кете салмады. Кәдімгідей парламенттік дағдарыс болды. Тіпті қарсылық танытқан 72 депутат аштық жарылап, парламенттен шықпай жатып алды. Үкімет, президент және жоғарғы кеңестің негізгі мәртебелері әлі толық анықталмаған жағдайда жұмыс істеді осы жоғарғы кеңес. Соған байланысты жалпы мемлекеттік саясатты жүргізуде көптеген қарама-қайшылықтар туындап отыр. Таразыда қос құрылым. Сөйтіп елде 93-тегі Ресейдің жағдайына ұқсас ахуал туды. Алайда Назарбаев көнбеген парламентке елсін сынды таң сүйремеді. Әр депутатпен диалогқа шықты. 7-8 ай жалақы береміз, басқа қызметке қоямыз деген ұсыныстар айтып, бір сыпырасын баррикаданың бергі бетіне өткізді. Тіпті Қуаныш Сұлтановты депутаттарды жұмысқа орналастыру комиссиясының төрағасы етеді. Жоғарғы кеңес қаншалықты тиімді жұмыс істеп отыр деген сұрақ туғанда рас. Қоғамдық пікірде онша жаңағы жоғарғы кеңесті қостай қоймайды. Ана жоғарғы кеңесті депутаттар мысалы өкіметті сынап қатты-қатты сөздер айтып жатқаны қабылдайды қоғам. А бірақ ешқандай шешім қабылдамай, ешқандай заң қабылдамай жатқан қоғам онымен келісе бермейді. Сосын кеңес тараған соң президент бүкіл заң шығару билігін өз қолына алады. Сөйтіп 95 жылдың наурызы мен 90 арасында 147 жарлыққа қол қояды. Ішінде шетелдік инвестициялар мен шикізатты пайдалану туралы заң да бар. Айтпақшы салыстыру үшін айтайық, жоғарғы кеңес бір жылда 7 заң қабылдаған еді. Әлем банкі, халықара валюта қорлары айтты, тез-тез заңдарды шығарып, жаңа нарықтық заңға өтіңдер деген кезде, олар бұрынғысынша сол жаңағы заңды бір ай алып, оны бір ай үйіне барып, оқып шығып, заңдарды қабылды өте ұзақ созылып кетті. Біздің Қазақстандағы инвестициялық климатты, сол ашықтығы экономиканы қалай құру керек екенін сол кезде жаңа депутаттарымызға түсінбейтін нәрселерді қабылдауға мәжбүр болды. Демек шиеленісті шақта тез әрі нық шешім қабылдайтын мандатты менеджерлерге зәру болдық.
сөйтіп төрсілі орындықты парламент шешетуге бірақ қысқырады. Мұндай оптимизация сол тұстағы әрлі ұсақ банктерге де жасалды. 93-тен 95-ке дейін елде банктер саны 230-ға жетеді. Төрт экономист бірігіп банк бекіттіріп алушы еді. Тіпті кейбірі қор жинап, түбі жоқ болады. 95-те 184 мыңға жоқ қылмыс дерегі ашылды. Бірақ моланың өзінде жарты жылда 1153 адам мас күйінде қылмыс жасайды. Ішіндегісін ішімдіктен шығарып, налығаннан нашақор атанғандар еселерінде. Экономикалық дағдарыс ең алдымен адамның осындай терс жолға түсуіне себепкер болады. 95-тен сол кейінгі 99-2000 жылға дейін бұл мәселе бір өте бір ұшыққан мәселе болғанын сол әлеуметтік зерттеулер арқылы біз көре аламыз. Марихуанаға маталып сосын арзан героинге ауысады. Сол тұста әлгінің бір дозасы 2 долларға бағаланды. Ақша таппағаны амалын тапты. Сөйтіп бізге токсикомания келді. Ұрлау, тонау, зорлау сондай фактілер көбейіп кетті. Жаңа жастар жеңіл жолмен ақша тапқысы келді. 90-95-96 жылдары сол 5 жылдың шамасында көбіне Қазақстанда жаңағы есірткінің канабистің түрлері көп болды. Нақты айтатын болсақ, шу алқабы танымал болды сол жылдары. Дәл осы жыл елімізде жол апаттар жиіле, сорақсыз ол фактердің 70% ішімдік салдарынан болған еді. Сол әнді естіп, ертесіне сол тентек судан бас тартып, ішімдіктен бас тартып, отбасымен тату татты болып жатқан талай отбасына мен өзім куә болдым. Барыңды салып, күтіп, үйінде төріңді беріп, жатқызып, қонағыңды күткенмен ертесіне жаңағы ашы суды ішпесе, рахмет зейін бұлай қонақ күткеніңді деп кететін. Көптеген отбасына көп қайғы қасіреттер әкелді. Ал жақынғы қасірет әкелген соғыстың біткеніне 95-ті 50 жыл толды. Осы жылы соғыс ардагерлеріне алғаш рет пәтер кілтін бере бастадық. Сосын егемендіктің 4-ші жылында біз абайдылық ұлы ақынның 150 жылдығы Алматы мен Семей қаласында кең деңгейде аталып өтті. Мерейтойды өз деңгейін өткізу үшін сол кезде үкіметтен 18 миллион доллар бөлінеді. Әрі Қазақстанға сол кезде 25 елдің мемлекет басшылары мен премьер-министр бастаған делегаттар ресми түрде қатысты. Сосын мега мәдени жобалардың қай-қайсысы болмасын ЮНЕСКО арқылы жаһандық деңгейде атап өтуге тырыстық. Бұл қазақты төрткүлге танытуға тырысу, я танымды тірілту еді. Нұрлан Асқар, Шерхан Жамбылұлы, Қошқарбай Қалиев, Қанат Берсенқұлов, Апта.